күнделікті қалтамызда жүретін қағаз ақшаның пайдасымен қоса зияны да бар екенін біреу білсе біреу білмес бірақ зияны бар екен деп ешкім ақшадан бас тарта қоймас дегенмен ақшаның зияны туралы біле жүрген дұрыс болар ендеше кеттік қағаз ақшаның зияны қандай бұл қызықты деректі бірнеше жыл бұрын оксфорд университетінің ғалымдары жүргізген олар қағаз ақшаның құрамында түрлі ауруларды шақыратын бактериялар бар екенін анықтаған Европа елдерінің банктерінде орта есеппен 26 алты жуық бактерия кездеседі биологиялық ең таза ақша болып Евро ақшасы танылды ода 11 бір жуық бактерия бар екінші орынға норвегиялық крон ақшасы 11 700 бактерия үшінші орында британдық стерлинг ақшасы 18 сегіз жуық бактерия неліктен осы елдердің ақшасында бактерия аз себебі ол елдер ақша шығарар алдында бактерияны жою үшін арнайы заттармен тазалайды күнделікті қолымызда ұстап жүрген қағаз ақшада ішек таяқшасы сүзек туберкулез және тері ауруларын шақыратын бактериялар кездеседі ақша ұстаған соң қолымызды жай ғана жуып қоймай міндетті түрде сабынмен сабындап жууымыз қажет теңгеге тоқталмай кеткенге теңгеде бактерия жоқ деп ойламаңыз теңге бақша басқа елдің ақшасы болсын 90 пайызға жуық әр қағаз ақшада бактерия кездеседі қазіргі таңда қайткенде қағаз ақшаның зиянын жоюға болады деген сұраққа түрлі елдердің ғалымдары жауап іздеуде ақшаның тағы бір зияны ақша адамды өзгертеді дейді тәкаппар менмен етеді дейді бұл қате ақша адамды өзгертпейді ақша адамның шынайы бейнесін көрсетеді